Қар қалың, суы аз көктем, су тасқынына дайынбыз ба? Ақтөбеде төтенше жағдайдың алдын алу шаралары басталды. Рамазан серіктестігі мен Ақтөбе әлеуметтік корпорациясы екі жақты келісім шартқа қол қойды. Маңызды құжат аясында жұмыртқа бағасы арзандауы тиіс. Қылмыс жасайтындардың дені 16-18 жастағы колледж студенттері. Бүгін жасөспірімдер арасындағы тәртіпті қатайту жөнінде тағы бір жиын өтті. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Дастан Ағынтаев. Ертең облысымызда жаңбыр жауады деген болжам бар. Синоптиктердің айтуынша, өңіріміздің батысы мен орталық бөліктерінде көктайғақ болады. Таңмен тұман тұрады, ауа температурасы түнде минус 5 градус аяз, күндіз плюс 3 градус жылы болады. В городе облачно. Ертең қалада күн бұлтты болады, түнде қар жауып, таңмен тұман тұрады. Оңтүстіктен батысқа қарай соққан желдің жылдамдығы секундына 1-6 метрді құрайды. Ал 20-21 наурыз күндері күн ашық болады, жауын шашынсыз. Солтүстіктен шығысқа қарай ескен желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрді құрайды. Түнде минус 7-12 градус суық болса, күндіз минус 3-тен плюс 2-ге дейін күн жылы. Ақтөбеде өрттен 11 адам құтқарылды. Ақтөбеде өрт сөндірушілер 11 адамды, оның ішінде 2 баланы эвакуациялады, деп хабарлайды Төтенше жағдай министрлігі. Оқиға кеше 12-ші шағын ауданда болған. 9 қабатты көп пәтерлі тұрғын үйдің іші 8-ші қабатындағы пәтерде жиһаз жанған. Құтқарушылар жоғары қабаттағы баспалдақпен 11 адамды, оның ішінде 3 баланы эвакуациялады, делген ведомство хабарламасында. Зардап шеккендер жоқ. Өртке электр сымдарының қысқа тұйықталуы себеп. Тілсіз жауды ауыздықтауға төтенше жағдай департаменті жеке құрамынан 33 адам мен 6 техника жұмылдырылған. Оқиға орнына жеке құрамның 33 адамы және 6 бірлік техника жіберілді. Шақырту орнына келген кезде пәтерде жиһаздың жанғаны анықталды. Төтенше жағдай департамент қызметкерлерінің күшімен жоғары қабаттардан баспалдақ маршымен 11 адам, оның ішінде 3 бала эвакуацияланды. 4 сағат 17 минутта өрт сөндірілді. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрттің себебі электр қалқанында сымдардың қысқа тұйықталуы болды. Ақтөбеде су тасқынына қарсы штаб өз жұмысына кірісті. Қаланың орталық көшелеріндегі еріген қарда арнайы техниканың көмегімен суару жұмыстары жүріп жатыр. Арықтарды тазартатын бригадалар күндізгі және кешкі ауысыммен жұмыс атқаруда. Су басу қаупі туындаған жағдайда немесе өзге де қиындықтар орын алса, кез келген қала тұрғыны 41-09-27, 41-15-29 немесе 109 телефон арқылы су тасқынына қарсы штабқа хабарласуына болады. Қарлыға Шамидуан репортажында. Былтырғы маусымдағы Қобда ауданындағы оқиғаны ешкім ұмыта қойған жоқ. Табиғи сипаттағы апат енді қайталанбауы тиіс. Төтенше жағдайлар департаменті мен жергілікті билік осы оқиғалардан сабақ алғандай дайындыққа кірісе кетті. Елді мекендерді қорғау мақсатында Ақтөбе облысының төтенше жағдайлар департаменті аудандық қала әкімдіктерімен бірлесіп жазғы күзгі мезгілдегі инженерлік жұмыстар жоспары әзірленіп іске асырылуда. Бұдан басқа жол картасы да іске асырылып жатыр елді мекендерді қорғау мақсатында. Қазіргі уақытта су тасқыны кезеңіне дайындық ретінде 1638 адам, 350 бірлік техника дайындыққа келтірілді. 350 бірлік техниканың ішінде инженерлік техника бар, су сору техникалары бар, және тағы басқа техникалар бар, жүзу құралдары және мотопомпалар бәрі дайындыққа келтірілді. Су тасқыны жағдайы күрделенген кезде төтенше жағдайлар департаменті әкімдікпен бірлеседі. Бүгінде жалпы саны 1638 адам, 350 бірлік техника, 66 бірлік жүзу құралдары, 332 мотопомпа, азаматтық қорғау қызметтерінің күштері мен құралдары дайын тұр. Сонымен қатар облыс бойынша 15 мыңнан астам инертті материалдар, құмдар дайындалды, 32 мыңнан астам қаптарда дайындалуда, дайындық жұмыстары жалғасуда әлі де. Елді мекендерді су басқан жағдайда эвакуацияланатын халықты қабылдау үшін 15337 адам орналасатындай 87 уақытша орналастыру орындары дайын тұр. Қосымша 30 шатыр, 767 төсек орын жабдықтары әзірленген. Әйтсе де мамандар әзірге су тасқыны қаупі жоқ, күндіз қар еріп, кешке қатып тұрғаны да қардың бірден еріп кетпеуіне ықпал етіп тұр дейді.
Арлаш Шаумитова, Жаслан Жубай, Тәулік. Ақтөбеде жұмыртқа күннен күнге қымбаттап бара жатыр. Бағаның шарықтауына ақтөбеліктер де сезіп отыр. Бағаны тұрақтандыру мақсатында Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы мен Рамазан құс серіктестігі келісімшартқа қол қойды. Құжат аясында кәсіпорын 14 миллион дана жұмыртқаны нарықтағы бағадан 10%-ға арзан сатуы тиіс. Әріптесім өрбітеді. Халық бағаның күн сайын өзгеретінін айтып, тіпті қымбатшылыққа етіміз үйреніп кеткен сыңайлы деп налайды. Таңғалатын нәрсе емес, әрине жұмыртқа бағасы өте қымбат. 30 данасын алсаң 2000 теңге беруге тура келеді. Қалтамызға ауыр тиіп жүргені рас деп бөліседі. Емші нормально. 600 ба, е. Бізде ауылда да сол ғой. Домашний жұмыртқа 6. Бір алғанда қанша аласың? Мен өзімде үйде тауықтар ұстаймын. Бағасы Ой, жетпейді, конечно. Ол жұмыртқада не табасың. Ол деген күнінде туса екен, күнде тумайды ол деген. Қыстай тумайды, жазда болмаса былай. Өздеріңізге тек жеуге? Жеуге, иә. Қазіргі уақытта барлығы да қымбат қой, таңғалмайтын болдық барлығына. Мысалға бір алған кезде қаншалық? Бір лоток, екі лоток аламыз. Қалтаға түседі әрине ауырлау. Бірақ қайтеміз енді. Шыдаймыз. Керек нәрсе күнделікті. Қазір тіптен ораза уақытында үйдегі барлығымыз орастаймыз сосын. Оғанда уже енді жалпы аласың ғой тамақты, бірақ осы айда әйтеуір көбірек дұрыстап алуға тырысамыз. Балдарымыз бар. Бірақ қалтаға әрине ол түседі қымбатырақ барлығы. Жақсы арзан деп айта алмаймын. Жұмыртқа бағасын төмендету мақсатында Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы, ұлттық компаниясы және Рамазан серіктестігі арасында келісімшартқа қол қойылды. Осы келісімшарттан кейін 14 миллион дана жұмыртқа сатылымға шығарылып, базар бағасынан 10%-ға төмен саудаланбақ. Қаламыздың тұрғындарының күнделікті қажеттілігін қамтамасыз ету мақсатында Рамазан құс компаниясы мен СПК Ақтөбе арасында мәміле жасалған. Бұл мәміленің шартына сәйкес Рамазан құс компаниясы қаламыздың сауда желілеріне жетісіне 270 мыңға жуық тауық жұмыртқасын жеткізуді міндетіне алған. Тауық жұмыртқасының бағасы Қазақстан Республикасының ресми статистикасынан минус 10%-ке төмен болуы тиіс. Яғни ресми статистика бойынша жұмыртқаның бағасы ондық үшін 550 теңгені құрайтын болса, Рамазан құс компаниясы оны сауда желілеріне Ақтөбедегі 500 теңгеден аспайтын сомада сатып, оны жеткізуі тиіс. Дүкен сөрелерінде қазір жұмыртқаның бағасы 600 бен 800 теңгенің аралығында. Қаламыздың ірі супермаркеттерінде әлеуметтік баға бойынша жұмыртқа бағасы 10 данасы үшін 540 теңгені құрайды. Өкінішке қарай, мұның өзі аз арзан жұмыртқа барлығына бірдей жетпейтіні анық. Қарлығаш Шаумитова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Өткен аптада 7 адам өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Дер кезінде жедел жәрдем орталықтары келіп құтқарып үлгерген. Наурыз айының 11 мен 18 аралығында 103 желісіне 6972 қоңырау түсті. 2000-нан астам шақырту балаларға қатысты болған. Дене қызуы көтеріліп, жөтел тыйылмаған бүлдіршіндер, дейді дәрігерлер. Сондай-ақ бір жетінің ішінде инсульт алған 40 адамға жедел жәрдем барған. Бірінші санатта шақырту 115, екінші санаттық шақыру 1164, үшінші санаттық шақыру 1069, төртінші санаттық шақыру 3501. Соның ішінде стационарға жеткізілген 2060, жол апаты 25, улану 20, пышақтану 5, жедел коронарлық синдром 105, инсульт 40, жедел вирустық инфекция 738, босанушылар 157, суицид 7, 103 бригадасы келгенше қайтыс болған 18. Қылмысқа баратын жастардың дені 16-18 жас аралығындағы колледж студенттері. Тәртіпті қатайту керек. Жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алуға арналған басқосуда полиция тарапы осылай деді. Толарық Раушан Сейсенбаеваның бейнематериалында.
Өткен жылғы статистиканы жариялаған полиция ақпараты жиналғандар үшін жаға ұстатар жаңалық болды. Жасөспірімдер арасында қылмыс өршіп кеткен. Өткен жылы 128 қылмыс тіркелсе, олардың арасында кісі өлтіру дерегі бойынша 2 іс болды. Ауыр дене жарақатын салу дерегі 10-нан асады. Қазіргі уақытта жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алу мақсатында полиция департаментімен, оның ішінде жергілікті полиция қызметімен, осы ішкі істер органдарының ардагерлерімен, сонымен қатар жас волонтерлардың қатысуымен осы жасөспірімдер арасында профилактикалық іс-шара жүргізіп жатырмыз. Бұл іс-шара барысында болып жатырған қылмыстардың алдын алу мақсатында оның қандай жаңағы бас бостандығынан айыру немесе басқа да әрекетті қылмыстық кодексте көзделген әрекеттерге байланысты түсіндіру жұмыстарын жүргізетін боламыз. Қаланың өзінде жасөспірімдер ісіне байланысты 100-ге тарта қылмыс әшкере болған. Мұндай қылмысқа баратындардың дені 15-18 жас аралығындағы колледж студенттері, дейді полиция. Қазіргі таңда жастардың арасындағы енді көбісі бұзақылыққа келіп тіреледі, бұзақылыққа. Енді себебі жастар ол қылмыстың некенін білмейді ғой, шындыққа келгенде. Қылмысты білмегеннен кейін олардың негізі ар жағында олардың қылмыс па, ол қылмыс емес па білген жоқ. Ол енді қылмыс жасалғаннан кейін барып олар біліп жатыр қылмыстың екенін. Сол себепті біз енді жастарды сол тәрбиелеу керекпіз. Оларды оларға заң аясында әкімшілік құқық бұзушылық деген не қылмыстық құқық бұзушылық деген не солардың бәрін түсіндіру қажет деп есептеймін. Бүгінгі кеңейтілген отырыста тәртіп сақшылары жасөспірімдерге заңға бағыну үшін заңды білу керектігін түсіндірді. Көп жағдайда жастар істің ақыры неге апарарын білмей балалықпен қылмыс жасап қойып жатады. Қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін түсіндіру жұмыстары уақытылы жүргізіліп тұруы тиіс. Сондықтан полиция тарапы жасөспірімдер арасында қылмысты азайту үшін бұл іске зейнеткерлік жастағы тәртіп сақшылары мен еріктілер жұмылдырылатынын жеткізді. Раушан Сейсенбаева, Влад Драгушов, Тәулік. Туберкулез емделеді. Дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күніне орай елімізде арнайы айлық өтіп жатыр. Ақпан айының 24-інде басталған айлық наурыздың 23-іне дейін жалғасады. Шарада нөмір 5-ші қалалық емханада тыс қалған жоқ. Бүгін ақ халаттылар тұрғындарға ашық есік күнін өткізді. Тұрғындардың денсаулығын тексеріп кеңес берді. Сюжетке назар аударайық. Егер адам ұзақ уақыт бойы жөтелсе, тез арада дәрігерге көріну қажет. Ерекше қауіпті және жұқпалы аурудың белгілерін байқағанын бірден уақыт өткізбеген жөн. Заң бойынша туберкулезді емдеу тегін, дейді дәрігерлер. Емхана деңгейінде туберкулез ауруының алдын алу мақсатында отбасылық дәрігер ретінде профилактикалық шараларды жүргізіп жатырмыз. Сол балалар ішінде туғаннан 1-ші және 7-ші тәулік ішінде міндетті түрде БЦЖ екпесін алу және 7 жаста осы екпені қайталау. Одан кейін 16 жасқа дейінгі балалар арасында жылына бір рет манту сынамасын алу. 16 жастан бастап ересектер арасында жылына бір рет скринингті флюорография өту. Аталған профилактикалық мероприятиялар туберкулез ауруының ерте деңгейде диагностикалауға мүмкіндік береді. Нөмірі 5-ші қалалық емхана туберкулезбен 26 адам тіркелген. Оның 6-ы станционарлық ем қабылдап жатыр. Бұрын аталмыш дертті нашақорлар жағдай төмен адамдар мен шылымқорлар жұқтыратын болса, қазір әлеуметтік жағдай жақсы адамдардан да кездесіп жатыр, дейді. Бұған адам ағзасы иммунитетінің төмендігі мен қауіпсіздік ережелерін бұзылуы себеп. Емхана ұйымдастырып жатқан шараның мақсаты да осы: тұрғындарға ақпараттандыру, өкпені жарты жыл сайын тексеріп тұруға шақыру, дұрыс тамақтану, спорт пен режим денсаулығы кепіл екенін еске салу. 26 больных активны. Қазір бізде 26 туберкулез ауруымен жатқан адам бар. Соның 6 адамы стационарлық бөлімде жатса, қалғаны амбулаториялық бөлімде. Қазір мемлекеттен қорғалу көрсетіліп жатқанын атап өткім келеді. Бұл ашық есік күні тегін, тіпті медициналық сақтандыру жоқ адамда тексеріліп кете алады. Бүгінгі ашық есік күніне туберкулез ауруының алдын алу үшін түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дастан Ағынтаев, Влад Рагушов, Тәулік. Бүгін шаһарымызда кемешек шеруі өтті. Ұлттық салт-дәстүрді өскелең ұрпаққа жеткізуді мақсат еткен шеруге қатысушылар саны 155 адамды құрады. Бұл сан шаһарымыздың 155 жылдығына орайластырылса керек. Кемешек еген нәзік жандылар Аманат партиясы ғимаратының алдынан Абай атындағы гүлзарға дейін жүріп өтті.
Бүгін кемешек күні осы орайда шахарымызда кемешек күніне орай шер өтті. Қазақтың ұмытылып бара жатқан сәніне және Наурыз мейрамына орай ұйымдастырылып отыр. Шараға үлкендерден бөлек студенттер мен мектеп оқушылары қатысты. Сіздерді келіп жеткен Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін 18-ші Наурыз ұлттық киімдер күні ғой. Соған сол бойынша іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр бізде Ақтөбе қаласында қазіргі таңда. Қалай білесің, сондай шара, например, ұлттық киімдер ол жақсы ма, дәстүр ма? Иә, дәстүрлер сақтаған жақсы. Қазақтың дәстүрлерін істеп дамытып жүрген өте керемет. Қаламызда, Ақтөбе қаласында кимешектер шеруі болып жатыр. Қазақтың ұлттық дәстүріне байланысты, қазақтың ұлттық киімі. Бұны тек қана мерекелерде емес деп айттым манада. Бұны осындай кез келген уақытта өзіміз ұлттық киімімізді киіп жүруді үрдіске айналдыруымыз керек. Келешек ұрпаққа үлгі болу үшін. Құрметті Ақтөбе халқы және облыс халқы, сіздерді 22-ші Наурыз, осы Наурыз айында келетін бүкіл мерекемен құттықтаймын. Елдің тыныштығын, жұрттың амандығын, ұрпағымыздың аман болуын, бейбітшілік болуын тілеймін. Жергілікті тұрғындар бұндай шара көбейе берсе екен дейді. Үлкендердің айтуынша ұлттық құндылықтарды дәріптеп көрсету маңызды, болашаққа өсиет ретінде қалдыруды мақсатында дейді тұрғындар. Дастан Ағынтаев, Жаслан Жұбай, Дәулет. Денсаулық сақтау министрлігі әлеуметтік маңызы бар дертке күдікті азаматтарға медициналық көмек көрсету мақсатында нормативті құқықтық базаға өзгерістер енгізіп жатқанын хабарлады. Мұндай адамдар үшін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі мәртебесіне қарамастан тексерулер қолжетімді болмақ. Енді санитарлық қорғау аймағы бар деп күдіктенген адамдар міндетті медициналық сақтандыру жүйесіндегі сақтандыру мәртебесіне қарамастан клиникалық емдеу хаттамаларына сәйкес диагностикалық зерттеулерге тегін қол жеткізе алады, деді министр. Әлеммен елде болып жатқан жаңалықтар легімен таныс болыңыз. Исландияның оңтүстік батысында жанартау атқылап жатыр. Тұрғындарды эвакуациялау басталды деп хабарлайды Евроньюз. Рейкьянес түбегінде жанартаудың қайта атқылауына байланысты Исландияның оңтүстігінде төтенше жағдай жарияланды. Бұл 90-ның бергі 4-ші және бүгінгі күнге дейін ең қуатты атқылау. Эвакуациялауды сұрағандардың арасында бұрын сейсмикалық белсенділіктен қатты зардап шеккен шағын Гриндавик қаласының тұрғындары да бар. Сондай-ақ Исландияның басты көрікті жерлерінің бірі Көк лагунадан адамдарды эвакуациялау жүргізілді. Жанартау атқылау кезінде аймақта 500-ден 600-ге дейін адам болған. Ресейдегі президент сайлауының алғашқы деректері жарияланды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Хаттамалардың 30% өңдегеннен кейін жексенбі күні кешке орталық сайлау комиссиясы алғашқы деректерді жариялады. Николай Харитонов 3,95%, Владислав Даваков 3,81%, Леонид Слуцкий 3,1% дауыс иеленді. Агенттіктің жазуынша Путиннің нәтижесі қазіргі Ресей тарихындағы рекордтық көрсетті. 2018 жылы ол 76,69%, ал 2012 жылы 63,16% дауыс жинаған. Ресейдегі президент сайлауының үшінші күнінде елімізде сайлау учаскелері ашылды. Ресей азаматтары Ресейдің Астанадағы елшілігінің консул бөліміне, Алматыдағы бас консулдық пен Өскемен және Оралдағы консул бөлімшелерінде дауыс берді. Қазақстан қағазы компаниясының бұрынғы бас директоры Біріккен Араб әмірлігінде ұсталды. Яғни ол аса ірі көлемде алаяқтық жасаған үшін іздеуде жүрген Қазақстан қағазы компаниясының бұрынғы бас директоры Мақсат әріп қолға түсті деп хабарлайды Қазтаг. Ол компания 2003 жылдан 2008 жылға дейін басқарып келген. Биыл әріпке іздеу жарияланған. 2018 жылы Қазақстан қағазы компаниясының бұрынғы басшысы Мақсат әріптің Лондонда 6 элиталы үйі бар екені анықталды. Үйлердің құны 25 миллион долларға бағаланды. Жылжымайтын мүлік кипрлік компанияның меншігінде, ал иесі Мақсат әріптің анасы. Жаңалықтарымыздың екінші бөлігінде көретініңіз. Наурызды биыл 10 күн тойлаймыз. Әр күннің өз атауы бар. Бүгін ұлттық киім күні. Осыған орай қалалық мәдениет үйінде кимешек фестивалі өтті. Православ христиандары үшін бүгін 48 күндік ауыз бекіту басталды. Дін ұстанушылар 1,5 ай бойы өздерін су мен тамақтан шектейтін болады.
Тәлгетке түскен тағдыр. Келім боп кірген сол бөлме, қабіріме, алғашық боп қолынан ұстаған адамым әзір елім екен. Қадыгездіктен қор болған. Анаң қайтыс болыпты. Жәннеттің жердегі азабы. Менен құтыла алмайсың, жәннет. Шерлі жүрек, дүйсенбі мен жұмар алғында, 20:00-де хабар арнасында. Бұл жай ғана QR-код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама Рикатв арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Наурызды биыл 10 күн тойлаймыз. Әр күннің өз атауы бар. Бүгін ұлттық киім күні. Осыған орай қалалық мәдениет үйінде кимешек фестивалі өтті. Шараға мәдениет пен білім саласының қызметкерлері, зиялы қауым өкілдері, студенттер мен қала тұрғындары қатысты. Әр аудан мен қаладан әкелген кимешектердің ерекшелігі мен сан алуан түрлі көпшіліктің назарына ұсынылды. Қарлыға Шаумитова әңгімелейді. Киімнің киелісі кимешек талай ғасырлар тарихы бар ұлттық киіміздің арасында ойып тұрып орын алатын киімдердің ішіндегісінің бірі кимешек. Бүгін қалалық мәдениет үйінде кимешектің мән маңыздылығын насихаттайтын фестиваль өтті. Қатысушылардың жасында шегі жоқ, ақ жаулықты әжелермен қоса жас аналарда дәстүрімізді қастерлеуге шақыратын фестивальге келген. Бұл кимешек қазақ әйелдерінің дәстүрлі ұлттық бас киімі. Яғни ол бізде қасиетті деп те айтуға болады, қадірлі деп те айтуға болады. Бұл кимешекті киіп жүрген қазір заманауи кимешектер көп. Сондықтан біз осы кимешекті киіп жүрген жас келіншектер, апаларымыз, әжелеріміз барлығы киіп жүрген біз өте мақтанамыз. Енді бұл менің қазір үстімдегі кимешек, бұл 40 қабатты кимешек деп аталады. Мен өзім студент кезден бастап негізі дизайнерде оқыдым. Сондықтан мен қазақтың ұлттық киімдеріне өте мән беремін. Қатысушы Элеонора Умарованың айтуынша, қазір кимешекке ұлттық нақышта тігілген киімдерге сұраныс көп. Бұл әрине қуантады. Тек қана үлкен апалар мен әжелер емес, сонымен қатар жастар да ұлттық киімге тапсырыс беруде деп бөлсет кейіпкеріміз. Бір кимешекті дайындауға сол кимешекті ғана отырсаң, таңертеңнен кешке дейін, онда бір екі күн кетіруге болады. Соған ғана мән беріп отырсаң, жоқ, арасында басқа киімдерге тігуге мән беретін болсаң, онда енді шамалы 3-4 күн уақыт алады. Кимешекті тапсырыс көп па кимешекке деген бұрынғыдан қарағанда? Иә, тапсырыс өте көп, өйткені қазір өзіңіз байқап жүрсіз, 2 жылдан бері дәстүрге жол деген жоба бар, сол жақта дәріптеп жүр. Қазір кимешекті сол себептен сол апаларымызға, әжелерімізге қарап, қазір қыз келіншектерді неше түрлі заманауи кимешектер дайындап киіп жүр. Кимешек әйелдің жас ерекшелігіне сай әшекейленеді. Кей деректерге сәйкес, кимешек өткен ғасырдың 30-шы жылдарына дейін қазақ әйелдерінің тұрақты бас киімі болып саналған. Ол үшін ақ түс таңдалған, себебі әйел бас киімінің символикалық түсі ақ деген ұғым қалыптасқан. Қарлыға Шаумитова, Жасылан Жубай, Тәулік.
Православ христиандары үшін бүгін 48 күндік ауыз бекіту басталды. Дін ұстанушылар бір жарым ай бойы өздерін су мен тамақтан шектейтін болады. Таза дүйсенбіде тамақтан толықтай бас тартады. Қалған уақытта дүйсенбі, сәрсенбі және жұмада құрғақ тамақ пайдаланады. Сейсенбі, бейсенбіде майсыз ыстық тамақ, сенбі, жексенбіде өсімдік майы қосылған тамақ ауыз бекіту 4 мамырға дейін жалғасады. Православ христиандары үшін маңызды мерекелердің бірі ол Пасха, ал оның алдында дін жолындағылар ораза ұстайды, ауыз бекітеді. Ораза маңызды әрі ұзақ, өйткені ол адамды жарқын мәсіхтің қайта тірілуі мерекесіне Пасхаға дайындау керек. Сейчас наступает великий пост, он продлится. Бүгін православ христиандары үшін ораза басталды. Ауыз бекіту 5 мамырға дейін жалғасатын болады. Ораза кезінде дін ұстанушылары тамақтанудың қатаң ережелерін сақтауы тиіс. Белгілі бір тағамдардан бас тартады, көбірек құлшылық етеді. Жаман әдеттерден тыйылады. Рухани тазарады, ойын сауықтан шектелуі керек. Ораза кезінде дін жолындағылар тамақтануда қатаң ережелерін ұстанады. Ет, сүт, жұмыртқа, әрімшік сынды тағамдардан бас тартады. Көкөніс, жеміс, жидек, дәнді дақылдарды жеуге тыйым жоқ. Ал бастысы рухани тазару, кешіру, өкпелі мен өзгеге жақсылық жасау сынды әрекеттерді ғибадатқа жатады. Дастан Алтаев, Влад Раушов, Дәулік. Наурыз мерекесі қарсаңында қазақ күресінен университет барысы атағы үшін спорттық жарыс өтті. Жарысты қазақ күресі федерациясының спортшылары төрелік етті. Бұл жарысқа 50-ге жуық студенттер қатысады. Әр студент салмағы 65 келіден жоғары студенттерді қабылдап осы жарысқа бізді бастағалы жатырмыз. Жеңімпаздарға не беріледі? Жеңімпаздарға белдеріне белбеу тағамыз, сосын бірінші орынға 50 мың теңге, екінші орын 30 мың, үшінші орын 20 мың теңге. Үш жеңімпаздың беліне де белбеу тағылады. Ақтөбе қаласының 155 жылдығы мен Наурыз мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған палуандар сайысына Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің 50-ге тарта студенті бақ сынады. Жарыс 65 салмақтан келі жоғары спортшылар үшін олимпиадалық жүйемен өтті. Алдымен ұйымдастырушылар спортшылардың денсаулық жағдайына көңіл бөлгенін айтады. Қазақ күресінен университет барысы атағын алған спортшыларға ақшалай сыйлық табысталды. Газетті телефоныңыздан оқыңыз. Күн сайын және тегін. Еврика әр қашан сізбен бірге. Телеграм және Инстаграмда жазылыңыз. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рика Тварнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300.